Құрметті бауырлар, менің сөзімді кім таратқысы келеді, өз еркі тарата берсін. Сөз менікі. Мен өз ұлтымды сүйемін. Әр қазақ менің жалғызым дейтін қазақпын. Ендіше, мен үшін алғанда Қазақстанның қазағы да, Қытайдың қазағы да бір. Қазақтың ұлы мұраты, үлкен мақсаты, отаны, егемендігі, тәуелсіздігі мен үшін бірінші қымбат құндылық. Ал бұндай жолда, егер кім қазақтың тәуелсіздігіне, қазақтың ұлттығына, қазақтың егемендігіне, бір сүйем жеріне көз алартса, онда ол менің ата жауым. Мен оған ешқашан дос болайық, көрші болайық дей алмаймын. Ол жолда өзімнің жаным емес, үрім бұтағым қиямет қайымға дейін ата жау болып олармен алысуға дайынмын және соларды сөйтіп тәрбиелеймін. Айналамды, туыс-туғанымды, тілім жеткен барлық бауырларымды, барлық оқырманымды, барлық тыңдарманымды осы көзқараспен тәрбиелеуге тырысам. Осы ойымды жеткізуге тырысам. Біз құлдық санадан арылайық. Бүгіжік дегенді доғарайық. Доссың ба? Досыңды бүгіжік демей, тепе-тең тұрып сөйлесесің. Дос деген тепе-теңдік деген сөз. Тепе-тең болмай достық жоқ. Ал егер ол күле кіріп, ол сөйте жүріп, доспыз ғой, анауыңды айрылсардыр ердің артқығасын сұрайды деп, бүгін ердің артқығасын сұрап, ертең қатыныңды сұрасаш, ол саған дос па? Ол жау, ол ата жау. Ендіше осыны ұмытпайық. Жау кім, дос кім? Сен дос болсаң, құшағым ашық, жау болсаң, семсерім дайын деген сөзді әрбір қазақтың баласы ұғыну керек, және оны әрбір қазаққа бөтен ниетті әрбіреуге ұғындыру керексің. Мен сен маған дос болсаң, мен сенімен тепе-тең тұрып сөйлесем, құшағым ашық. Ал сен маған ниетің басқа болса, онда мен сенімен өле-өлгенше жаумын деген ұғымды әрбір қазақ ұғындырусың. Бірінші, қазақ оны өзі сезінсін, өзі ұғынсын. Екінші, соны әрбір қазақтың айналасындағы соны ұғындырсын. Қазақтың ұланғайыр даласы бар. Қазақ неге аз болды? Осы ұланғайыр даланы қорғаймын деп аз болды. Егер қазақ басқа бір халықтар сияқты намыссыз болғанда, келген әрбір жауға қызым беріп, келген әрбір жауға қатыным беріп, өз соның астында жатып, сол құрттап өсіп көктейтін еді. Әрбір осы өскіш халықтардың барлығы кезінде біздің ата-бабаларымызға құл болған құлдың тұқымдары. Әрбір мойынсұнғыш халықтың саны көп болады. Әрбір бағынғыш халықтың саны көп болады. Әрбір бағынбайтын өргөкірек мықты намысымды бермеймін еркек ерше өмір сүретін халықтың саны аз болады. Ол табиғи абсолют солай болады. Шошқа көп болады, арыстан аз болады. Ол табиғи солай.